Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сіздермен бірге бұл мен Досымжан, бүгін менің қасымда Ерока. Ассалаумағалейкум, достар. Достар, бүгін біз Ерока екеуміз стенка топ алатын боламыз. Видео өте қызықты әрі қиын болады, сондықтан видео басталмастан бұрын лайк басып, арнаға тіркелуді ұмытпаңдар. Орманның арасында біреу ойнап жүр. Оның аты Досымжан мен Ерока. Біліп жүр. Джунгликта Жастық есіме түсіп кетті. Біздің мақсатымыз стенкасыз топ бір алу. Бірден қаруға түсу керек та, үйге сыт етіп кіріп кету керек қой, тышқан сияқты. Музыка бола ма, музыка? Көңілім ғой, сағынам бұл өмірді. Қалай бір Көтің ашсын. Ұрлап кеттің. МП 40. Ойбай! Көті боқ берге бері. Бір тұтқанмен. А! Көті боқ! Ема! Метеорит. Шап! Қайқа секірсек те, жабық жерге секірейік. Үйлері көп ше. Кронс аласың ғой. Хорош, хорош. Мен де кронс аласың ғой, кронсты тез толтыратын питомец аласың ғой, короче. Ей, сен дайындалып алыпсың ғой кәдімгі. Е, мен деген сақадай сай боламын ғой әрбір челленджға. Әрбір челленджға сақадай сай боламын да, бірақ тиммейттарым кесірінен топ бір ала алмай қаламын ше. Ей, сен мені кінәлі деп санағың келіп тұр ма? Жоқ, ол менікі кінәлі емес. Нок, нок, нок. Ойба, қырып атырып қой, а. Изи алып кететін сияқтымын ше, осы попыткадан бар ғой. Ой, біз деген біз бар ғой, любой челленджді бірінші попыткадан алып тастаймыз ғой, білесіңдер ма? Үндеме, үндеме. А. А, иә. Сондаймыз біз қазір, мықты болып кеткенбіз. Мына жақта әңгімені жіберіп лутать етіп отырсам, луттың арасынан байқамай екі стенка алып қойыппын. Қорықпаңдар, ол стенканы қолданбаймын. Дробашпен скилл бірақ дробашпен скилл көрсететіндей стенка жоқ қой қазір. Дробашпен атып стенка қоя алмайсың да қазір. Атып қашасың ғой. Бізге бүкіл көрермендер үміт артып отыр Ероқа. Біз топ бір алып тастауымыз керек. Алып Томс, тұрсыз ғой. Томпсон мықты ма, МП5 мықты ма? Ей, МП5. Ей, ананың басы жаман шығып тұр ғой. Жаман қарап тұр ғой маған, көріп қойғансың ғой, прикинь. Адам не істедің, МП5 па, Томпсон ба? МП 40 мықты екен. Екі стенка жатыр. Ауым келіп бара жатыр, қолым қышып бара жатыр. Үстінен басып басып алайыншы. Мә, Зеврикс болғанда, мә, жаман жаман кетіп кетеді ей. Машина деген жеп көремін. Ғой мен. Машина деген жеп көремін ше, әсіресе анандай машиналарды. Аттырып алды. Білесің иә, арамы, бәлем бәрін білесің иә. Енді талай рет өлдік қой жерде. О, Е, адам. біреу атысып жатыр. Кеттік. Болды. Алып. Е, менде екі стенка жүр ғой, қаяқтан жүр? Сен почти. Почти full head, почти full head. Мә, менде дым не рукоятка жоқ. Бәсе неге Так. көтере алмай алдым. Менде де жоқ екен. Менде бәсе неғып хед кетпей жатыр деп қоямын. Анау қаяққа кетіп қалды? Ол да біреудің баласы шығар, брат. Бізге алуға болмайды екен ғой. Өзімді сөйтіп жұбатып қоямын. Ә, нең бар ода? Жеп көрем, айтып тұрмын ғой, жеп көрем. Еттің етіне, а ойбай. Не дейтін еді? Ей, Бірдеңенің етінен де жеп көрем дей ма? Бірдеңе киноларда сөйтіп айтатын еді ғой. Иттің етінен де жеп көрем. А, бәсе. Кинодағыдай айтайын дегенмін ғой, кинодағыдай болсын деп ше. Бар, сен бірінші баршы, брат. Е, қойшы, давай мен кішкентайларға жол берем. Жарайды. Кішіге ізет дейді ғой. Былш еткізіп құласаң да. Рахмет ізетіңе дейтін сияқтысың ғой сен. Ей, починок шаһардан пик Бірінші шаһарға. Рахмет Досымжан аға. На-на-на-на-на-на-на. Досымжан аға, бірінші рет жібергенге. Нешінші броня сенде? Екі. Екі ма, көтере бер, менде үш қой. Деп А. аяқ астынан мейірімді болып қалсаң да. Сол деп по-любому бірінші барсаң алып аласың оны. Конечно, бірінші барып енді саған берейін ба? Ка бар ғой, двухстволкамен бар ғой. Тек қана хедшот қой, хедшот. Дыңқ. Адам. Достым көрмегендей бақыра беруді қою керек еді ше. Тамағы ауырып кетті. Біреу қашып бара жатыр. Біреу қашып бара жатыр қанаткымен. Анау. Ат. Ойба деймін. Ә, мына стенкаларды қара. Не? Стенкалар. Көзіме еріксіз жас келіп жатыр, достар. Үстінен басып басып алайыншы. Стенка челлендж қиын бола ма десем, оңай екен ғой, ә? Оп, оңай ғой. Мен зарвана. Қай жерде? Қаяқта? Сен қаяқта деп менен сұраған еш, минаны қойған сен ғой. А. Починокта, брат, гаражда ғой деймін, енді есіме түсті өйткені. Атысып жатыр. Школада атысып жатыр. Арттарынан кіреміз қазір. Абайла, абайла, бізде стенка жоқ, атуға болмайды бұндай. Ей, атпасай бұндай жерде. Ма, болмай ма? Ойбай, ойбай! Ей! Мен өлтірдім. Ойбай, не деген мықтысың, ә! АВМ атып жатыр, біреулер келіп жатыр, мен қаштым. Көрдім. Е, бері Граната келе. лақтырам. Құла, құтқар! Ей! Ей, бүйтіп зажимать ететін бар, өзім ақ өлтіретін едім ғой хедшот беріп. Е, мананың стенасын қара. Қане, көрсем, жылағым келеді. Ана мені көріп тұр, АВМ бар қолында, хоп! Сен өлсем, мен негізі Бері кел! Атпа, ей, атпа, ей! Ей! Басам. Ойбай, қад алдым. Қоясың, сенікі бармаш. 47 бердім. Хоп, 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 хоп. Мә, не деген? Не деген мынау, құлақтан кіргізіп, ар құлағынан шығардым ау оқты. Бір нок береміз да, рашқа кіріп кету керек. Атысып жатыр өздері. Раш, раш. Ой, бұндай жерлер жібермейсің ғой. Жоқ, ей, өлмеді ешкім. Хе-хе-хе. Басына қадап тастағансың. Бана. Адам, адам. Қазір адамды қоя тұр. Қоя тұр, 5 секунд. О, брат, стена, стена деп. Қайдағы стена, стена жоқ қой. Давай. Бро, бәрі сенің қамың. Білмеймін. Ой! Стена деппін ғой. Хоп, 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 хоп. Хе-хе-хе, алып аласың ғой. Ероха, көтің ашсын. Нені алдың? Ремка алдым. Деп алдым. Ұялмай қалай айтып тұрсың ба? Мен беремін деген жоқсың ба? Сен атып тұршы, атып тұршы өтіріктен. Сезімді қайтейін. Мә, маған қадап жіберді. Там болды. Мен ағаштың артындамын. Хорош! Айбай! Оң жақтан келе жатыр. Брат, Хорош! Ей! Ей! Мә, брат. Былай тұр! Брат. Тый, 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 тый. Ну, орманның арасында. Нок біреу. Мен пуш етем. Сындырайық та, сындырайық та. Е, мә, е. Ана Айбай. алды ма, не? Шекем қышып Ана кетті, шекем. Анау мынау кіреді біреу. Давай біздің тактиканы істейміз. Болды уж. Ероха, біздің тактика қаяқта сонда? Мә, брат. Ұмытып кетіппін. Е, болды, басынан түсіреміз.